Кеше жакшы болсун баалы караушылар. Бүгүн биздин хабарласаяк дем берүүбүздө студияда конокто Карашай Черкеш Республикасында чыга атаган Ногай Дабысы газетанын бас редактор директору Алтынай Юнусовна Атуова. Кош келдиңиз Алтынай Юнусовна. Бүгүнкү күндө республикамызда милдеттеринде чыга атаган газеталарга кол басуу кампаниясы барады. Сизде Ногай Дабысында кол басуунун аллергия дейт. Дұрыс айтасын, люди, мені сөйлі қол басу компаниясы барады, соңына етеді, бір екі ема қалып тұры, қол басу компаниясы соңына кемеге. Бірінші майдан алып басланған, май айында, июнь айында, мені бірінші апрельден дәж майту, бірінші апрельден басланған қол басу компания, мені үш ай барады. Сөйлі аллер, құры бізім газетті, Саулай газеталарда, Саулай Россияда шығатаған газеталарда, міне бізді Қарашай Шеркеш ерінде шығатаған газеталарда аллер осал. Неге осал деп сорасаңыз, ол міне сөйлі газеталарын бағалары бек өседі. Көп болады, өкінішке почта өстіреді. Оларды таңлама болақ, негедесін олардың да шықтажылары өседі. Ол көтерезатпан байланысылы, бензинманда байланысылы, құлқышыларына ақша төлейтан, зарплатларыманда байланысылы болар, таға да басқа затларыман. Сон үшін оларды өстіреділер газеталарын бағаларын. Бізде, бізім құлығымызда біраз осал болады соғы көре. Но кенемде подписка барады, ел сайында бізге көп адемлер ярдам етеділер, сау болсынар. Адемлер деген о әпшілер, ноғайымыздың ясларымыз, болымлы ясларымыз, қызларымыз, ноғай руководителер. Мене нерде мен айтқым келеді, икон сау бол ноғай район башысына, Энвер Рамазанович Кирейтовқа. Ол сол затты аңлап, бізге көп икон ярдам етеді. Ауыл басшылары бізге икон ярдам етеді. Оларға да бір икон мене сөйлі студияда мен, оларға сау болсын айтқым келеді. Олар да бізге икон ярдам етеді. Міне, мында да республикада яуаплы орынларда құлық ететін бізім ноғай ясларымыз, қызларымыз, олар да икон ярдам етеділер бізге. Сон үшін міне планымызды, өзіміздің планымызды етейік біз, планға көре құлығымызды бардырамыз, сол планды толысынша толтырақ біз деп сөйтіп ойланамын. Бұл беруімізді әзірлен уақытымызды біз газетаның оқушыларында ойларын білмеге сүйдік. Екінші сұрауын беріктен алдын, келіңіз соны тыңдаңыз. Ногай Дабысымыз ол бізім госдумамыз, қайдан білейін правительствамыз бізге көтере. Әрбір новости хабарды жеткізуші. Сонымен районымызда, республикада не болатын газетадан білеміз. Редакцияда құл көтетен қыздарымыз Алтынай, қалғанларды көтерісті, сыпайыны құлық етеділер, барсаң адамды көтеріп, сыйлап аладылар. Қайтсекте газетамызды тіліміз сақтамына керек біз. Мен Иконхалқ ауылымға, басқа Ноғай ауылларымға сенемен, сосын біздің газета көтерісті алсындар, алмаға керек біз. Бұл алмасақ бізге кемшілік, басқа газеттер өмін олар алады, әбіздікілері арттартпа, неге болы? Біз ондай осал қалқы болған жоқпыз. Бұл заман біз ондай айттарған оғай қалқы болғанбыз, елі болғанбыз. Мен бір газетке ясам, өзім үшін ясмаймен, қой сонда бір ясларға өктемілік көғы қайдан білейім. Сонадан бір шей оқыса, ару ерін алырлар деп. Міне мен Ноғай Дабысын сүйемен оқымаға. Неге десең, міне Ноғай районымызда көп мероприятиялар болады. Менде ансамбль бар, клубымызда 3-4 ансамбль бар. Каждый раз соғылады, со балалар концертте болған затты. Біз соны қотыр қарап, ятлаулар болса ятлау қараймыз, балаларымызды қараймыз, картлерін, нелерін қайдым зат жазылады. Вообще, міне Ноғай районымда зат болады. Со көтіретті бар мында. Өзіміздің Ноғай газетімізді, өзіміздің ауылымызда зат болатанын білмеге керек. Газетімізді, біздің кішкей балаларымызды, үйкөнерімізді тілі өйтпас үшін оқымады керек.
Мені қолымда мен списікта тұры, газетта тұры. Бізім Ноғай администрациям, аула администрациямыздың башысы Беслан Китаев. Бір үй палу көтеді, мені ефтар үй палу көтеді. Осыға яшитаған, яғыз яшитанарға 50 бір айылге Ноғайда басы газет бат бесі әткен. Көтересіне де бізге маға келіп, мен почтаға кетіп, көтересіне 75 алсамыз. Сол адымыр бек разы. Бүгінде санайма, что Ноғайда басында барысы де язылмаға керек. Неге десен, сөйлеуігінде көтере болған хабар, болған ауылда болған заттар нер, со бізім газетімізге язылады, Ноғайда басында язылады. Ауылда болсын, районда болсын, көп заттар болады, көп заттар білгендей, көтересіне тілек, со газетке язылыңыз. Әлбетте сосо оқушылардың ойларын ескеннен соң біз бірде шекленмейміз, олар сүйіп сақлап тұрадылар газетті. Газетадың тиражы бұйыл қайдай болмаға керекті, емон бағасы қайдайды. Міне сау бол, Люда иконқылық еткес, міне бір ару сюжетті көргістіңіз, міне сөйлегендерге де икон разылығымды білдіремін, Ноғай даусыды көтеріп сөйтіп айтқандарына. Ол құры бізім Ноғай редакцияда қылық ететінің газеті туыл, ол салой Ноғай халқымыздың газеті, міне тура айттылар, салой Ноғай халқының яшауының бияласы деп айтамыз, де, міне салой районда, халықта, Қарашай Шерке шерінде, басқа ерде яшайтан ноғайларының, со яшауларының ақынан біз язамыз. Тиражы бізде бір, ондай көпті ту, міне Қарашай Шерке республикада яшайтан ноғайларына көре, 2000-нан біраз артық, 2000 етпей керек біз газет, со планымыз бізім сондай. Сөйле бағасын біз бірінші бетті береміз газетіміздің бірінші бетінде. 396 монет деп айтпа ойлақ, біз 400 монет. Со ондай икон ақшада ту, но ама боладылар сондай әйелдер, ол ақшада оларға бек қиын болады таппаға. Но мен мене басында айтып оздым, сөйлі біз бір тілік тапқамыз Ноғай район администрациясымен, сау болсынлар мене ауыл басшылары, олар мене икон халық библиотеканың басшысы да айтты, олар ауылларда яшайтан осал әйелдерге газеталарды сол ауыл басшылары яздырадылар, ем лөстіруйділер. Бек икон разылығымды білдіремен әне сон үшін. Әлбетті өзің туған тілінде, ана тілінде дейінде оқымаға да, газетті алып үйлерінде олтырып, қарамаға да сүйетан әйелдер бек көп, ама бар сонды әйелдер, осал яшайтан әйелдер яздырмаға амалар болмаған. Сонды әйелдер мен редакция қайдай ярдам етеді соларға? Әші бар сондай әйелдер, өкінішкі бар Ноғай ауылларда көп балалы әйелдер, осал яшайтан әйелдер бар Ноғай ауылларда. Ем солармен біз көп ел тар байланысылы боламыз, білеміз, әрбір ауылда ондай әйелдер қайды бар екен. Бізге ауыл басшылары олардың атларын, тұқымларын, адреслерін береділер. Ем біз еткен амаламалар, міне білесіз, сізді ярдам етесіз, телевидениеде, басқалар да бізге ярдам етеді, біз сондай икон сауаплық амаламалар етеміз. Ол концерт кевінде болады, ол көгілдім от болып, міне яңғы елда, яда басқа бір байрамларда сондай амаламалар, яда балларға етеміз, концерт амал-амал етеміз. Сондан түскен ақшаларды біз көтересінде сол осал әйелдерге яздырамыз газетлерді. Сондай амал-амалар бізге бек керек, олар сауаплық амал-амалар. Неге десе, өкінішке бағаларды өсөділер, газетамыздың бағасы да өсөді, басқа затқа да бағалар өсөділер. Оқиық адемлер оқысағы екен, алсағы екен газетті деп, ондай әйелдер көп боладылар. Амалы еу әйелдерді. Біз өзіміз яғымыздан ярдам етпей керек біз оларға. Басқа әйелдері ару болған әпшілер, фермерлер, ауыл басшылары, оларды ярдам етпей керек сондай әйелдерге. Біз бір тіл болма, бір затты етеміз, халық үшін етеміз, сон үшін назатты біз бір тіл таппаға керек біз. Газетады яймаға, халықтың арасында газетады оқысынар деп, біз көтірімізде ол ортақ құлық деп санаймын, неге десе халық үшін етілетен құлық. Тура айтасыз. Менің ойымша міне туған тілді білер үшін бала баудан алып, оқу отанға дейін құлық үргізбе керек. Сіз міне газетадың құлықшылары, бала баулармен
мектеплер мен, оқу отанлар мен, қайдайда осын бір байланыс тұтасы? Әлбетте тұтамыз, міне біз газетамызда ем язамыз, көп амаламалар етеміз, бала бауларға да барамыз, оларда болған амаламаларды көргістеміз, қайды затлар. Міне сөйлі бек ару құлғы етіп баслағаннар, міне біздің Ноғай районда көп өлек түгін бала бауы, міне еркен ұртта да, әділ халықта да, икон халықта да, солардың тәрбиелаушылары бек ару құлғы юргістерлер өсіп келеатырман, балаларман. Міне, Ноғай тілін үйретіп, сүйдіріп, оларға үйретерлер. Олар міне, міллет кейімлерін кейіп, ойнайлар, бейділер. Со затларды біз картлермен де көрсетеміз, язамыз, боламыз оларда, тез-тез болып тұрамыз оларда қонақта. Школаларда болса да барамыз, онда да бізде болады, онда елгісулар, балаларыман да, школдың құлықшыларыман да көп етеміз амалама. Міне біз өзіміз яңыларда икон байрам деп айтпа болек біз әші. Міне Черкес қалада Ноғай балаларды жиып, мінде библиотека когда ұлы еңгуге бағысланған ятлауларды оқыдылар бізге балалар. Ем біз бек сүйіндік Ноғай тілді біледілер, үйренеділер, оқиыдылар. Ем қайды аруты бізге ятлаулар айттылар, міне телевидениеде де көргістіңіз сіз. Ондан басқа біз өзіміздің газеталарымыздың бетінде түрлі конкурслар нетеміз балаларға деп, школда оқитан балаларға ятлаулар болсын, картлер болсын, суретлер болсын, сонда конкурсларда нетеміз. Оз атларды біз ететанымыздың мәнесі сол тілді білсіндер. Сон Ноғай газетке тартылсынлар, Ноғай тілін мұтпай оқысынлар, қызықсынып сол газетті алсынлар деп сон үшін етеміз. Арбатында да етіп тұрақ біз, неге десең, біздің газетте, орысша айтқанда, оқушылардың категориясы бар. О, икон адамдар, пенсионерлер, яс иконлар, оннан соң құлық ететанлар, оннан соң студентлер, школада құлық ететан балалар, еңгішкей балаларға қаратылған сондай мақалалар, нелер язамыз, әр бір категорияға қаратып сол мақалаларды. Өкінішке беруіміздің заманы соңына келеді. Алтынай Юнусовна, сіз міне өзіңіз телеқараушыларға, оқушыларға қайдай сөзіңізден шығарыңыз? Сау ол, Люда. Зат деп айтайым. Міне келеатыр, соңына келеатыр міне біздің қолбасу компаниямыз. Мен тілеймен саулай біздің телеқараушыларға міне бұғын, біздің газетаның оқушыларына язылыңыз. Газеті, а біз өзіміз газеті қызықлы болсын, ару болсын, газетті сіз қолыңызға алып, сүйіп оқыған дейтіп құлық етеріміз. Міне бұйылды біздің басшымыз, Қарашай Шеркеш Республиканың басшысы Рашид Борисбевич Темірезов, орыс біздің туған тілдердің елі деп айтқан. Мен ойланамын, міне на елді біз газетті көтермей керек біз, неге десе ол біздің тілімізді сақлайтаған бір сондай амаламыз, оны көтермей, оны яздырмай біз еш болақтымыз. Сау болыңыз, сіз еніксі таға да языларсыз біздің газетке деп ойланамын. Сау болыңыз. Сау болыңыз, Алтынай Юнусовна. Мен ойланамын, бүгінгі біздің беруімізді қараған телеқараушылар болсын, оқушылар болсын, қолларынан келген ярдамларын етерлер деп қол басуға ярдамласпаға сізге. Ноғайда сөз бар, берген қолы құрмас деп. Мен өзімнен сізге газетадың оқушылары күннен күнгі өскөнін сағынамын. Сау болыңыз. Біздің телеқараушыларын әсілеріне мен тағы да бергері саламын. Бүгін біздің студияда Қарашай Шеркеш Республикасында шығатаған Ноғай дауысы газетадың бас редактор-директоры Алтынай Юнусовна Атуова қатынасқан. Яқшылық болыңыз.